Күресінен әлемнің екі дүркін чемпионымен бақ сынап көрейік. Келіңіз, Жазира. Дайынбыз. Ready, go! Haydi. Дайынсыздар ма? Ready, go! Міне, әлемнің екі дүркін чемпионы, бес баланың анасы Жазира. Бүгінгі күнге дейін Шардара армспорт клубы қол күресі бойынша 102 әлем чемпионы, 99 әлем чемпионатының жүлдегерлері мен 26 әлем кубогының иегері, 209 Азия чемпионын тәрбиелеп шығарды. Мұнда мыңнан аса бала кір тасын көтеру, дзюдо, ауыр атлетика, карате, семсерлесу, найза лақтыру, ядро лақтыру, таэквондо, бокс сынды спорттың бірнеше түрімен тұрақты түрде айналысады. Оның 500-і қол күресімен шұғылданады. 35 жаттықтырушы еңбек етеді. Спортшылардың ғаламат жетістігіне сүйсінген Асхат Оралов клубтың жұмысына жоғары баға берді. Министрлік тарапынан, жергілікті спорт басқармасы тарапынан осы жігіттерді халықаралық, дүниежүзілік жарыстарға жіберу үшін қолайлы жағдай жасаймыз, қолдау көрсетеміз.